Шахар тұрғындарына маңызды ақпарат. Бүгін Пестрай көлі маңындағы көпір жөнде жұмыстарына байланысты уақытша жабылды. Осыған орай енді кез келген көлік түрі Қожаберген Жырау көшесі арқылы қалаға кіріп шыға алмайды. Тек жұмысшы кенті арқылы қатынауға мүмкіндік бар. Естеріңізге сала кетейік, осыдан бір жұма бұрын көпірдегі жол көлік қозғалысы бір жолаққа көшкен болатын.